Облыстың ақпараттық кеңістігі тағы бір газетпен толықты. Бұл өңірдегі зағиып жандарға арналған тұңғыш басылым. Электронды түрде шығатын үн парақтың беттерінде қоғамның өзекті мәселелері көтерілмек. Редакция алқасын мүмкіндігі шектеулі жандар құрайды. Халық үні деп аталатын газеттің жарық көруіне Амантай Досаманов мұрындық болды. Ол жазмыштың жазуымен қос бірдей жанарынан айрылған. Онымен қоса екі аяғы елмейді. Тағдыр тауқыметін тартса да, денсаулығым жарамайды деп, қол қусырып қарап отыруды жөн көрмейді. Алға қойған жоспары зор. Ол өзі секілді жандардың мықты маман болған қалайды. Ал ол үшін білім мен дұрыс бағыт-бағдар берер ақпарат керек дейді. Әлеуметтік газеттің маңызы да осы. Біздің облысымыздағы мүгедек, осал топтар, мұқтаж жандар өздерінің мүддесін қорғай білсін, құқықтарын білсін деген ауылдық селолық жерде де тұратындарда интернет жоқ, кейбірі сол газет бар, солар оқып біліп отыруға тиісті. Барлығы да заң аясында қандай заңдар бар, не шығып жатыр, сосын обратный связь, үкімет қалай қызмет жасап, қалай көмектесіп, әлеуметтік саладағы қызметкерлер қалай көмектесіп жатыр. Осы мағынада олардың әл-ауқатын деңгейін көтеру мақсатында соларды білсін, сауаттар ашылсын. Газетті аптасына бір мәрте шығару жоспарда. Мұнда төрт маман қызмет атқарады. Аудандағы тілшілерде ерекше жандар. Олар көз жанары көрмегендіктен ақпаратты диктофон арқылы жібереді. Ал оны мұндағы мамандар теріп жөндейді. Ерекше жандар қосымша республикалық үн жарияда да қызмет етіп жүр. Белсенді еріктілер тобының белді мүшесі, немесе көшбасшысы деп айтуға болады. Азамат үнімізбен сыр сапатымызда ұсынамыз. Амантай Досаманов үнжария мен газеттен бөлек өзі сынды жандардың әл ауқатын көтеру үшін қоғамдық қор құрған. Бастаманың арқасында тігіншілік цехында қол қалыпты. Мұнда ерекше бала тәрбиелеп отырған аналар қызмет етеді. Бәрімізге де қолынан келгенше барып көмегін аямай жатыр. Қаншама кісілерге киім кешек жан жаққа районға жіберіп жатыр. Енді алғысымыз бұл кісіге шексіз. Енді осы қоғам дами берсін, зағиптар қоғамы. Бұдан бөлек бұл жердегілер қолы ашық жандардан киім кешектер қабылдап, оны аз қамтылған отбасы мүшелеріне таратады. Сағындықтың Нұргүлі, Айбек Халымов, жаңалық қызметі.